менің есімім Бауыржан Әліпбаев. Есімді батыр болсын деп қойған, бірақ әнші болып кеттік. Есімнің ерекшелігі енді Алла Тағаланың 99 көркем есімінің бірі. Есімді менің шешем өз қойған. Әдемілікке, сұлулыққа сон теңегеренген сол шешем сондай болсын деп қойған шығар. Менің есімім Мақсат. Мақсат қойып, мақсатына жетіп жүру үшін сөйтіп мақсат деп қойған шығар. Король Артур болсын деген ниетпен. Негізі мен жалпы екі есімім бар. Азан шақырып қойылған атым Мирас негізі. Атам Мирас деп не үшін ырымдап қойған? Атадан балаға Мирас болып қалсын деген мағынада бар. Енді біріншіден әрине ол мұсылмандық есім атым. Екіншіден ол халықаралық ат деп айтуға да болады. Әз Жәнібек, әз Тәуке деген сияқты. Ал Бек деген енді өздеріңіз білесіздер. Сонда үлкен бір тұлғаның есімін ырымдап қойды. Енді қазір де айтып отырады, мен сенің атыңды бекер Мақпал деп қойдым. Мақпын, сен шынымен де сондай әдемі қыз болдың, жақсы қыз болдың деп маған батасын беріп жатыр. Енді жалпы Бауыржан деген аттың біраз енді мағынасы бар ғой. Бауырмал болсын, жақсы болсын, жан жағына бүтін болсын деген мағынаны білдіреді деп ойлаймын енді өзімше.